Спорттан қуанышты хабар. Қарағандылық Даниил Мұсабаев батут гимнастикасынан әлем кубогын жеңді. Бұл ел тарихына енген жетістіктердің бірі. Батут гимнастикасынан әлем кубогы 4 кезеңнен тұрды. Әр жарыстың нәтижесін біріктіргенде ортақ қорытынды шыққан. Біріншілікте халықаралық деңгейдегі жерлес спорт шебері Даниил Мұсабаев үздік өнер көрсетіп, айқын жеңіске жетті. Болгарияда өткен марапаттау рәсімінде кубокты жерлесімізге халықаралық гимнастика федерациясының өкілдері табыстады. Айта кету керек, бастапқыда ұпай санау барысында қателер болып, кубок Португалияның еншісінде кете жаздаған. Дегенмен Даниил Мұсабаев ақиқатқа қол жеткізе алды. Первый этап проходил в городе. Жарыстар Азербайджан, Португалия, Италия және Швейцарияда өтті. Әр кезеңде жиналған нәтижелерінді қосқанда 154 ұпай шықты. Швейцарияда маған бұл кубокты бермеді. Олар қателесті. Сондықтан кубокты португалдық спортшы алды. Болгарияда өткен әлем чемпионатында ұпайларды қайта санап, кубок маған бұйырды.